Бразилиялық экс-башы Жаир Болсонару ауруханаға түсті. Оған Ақштың Флорида штатындағы дәрігерлер жедел көмек берді. Ал Болсонарудың жақтастары ел астанасында парламент ғимараттарының жоғарғы соттың және мемлекет башысының резиденциясын қоршауға алып талқандаған еді. Полиция шамамен 1200 адамды қамауға алды. Бразилияда қаңтардың соңына дейін төтенше жағдай жарияланды. Ал Ақш және өзге елдердің басшылары әлеуметтік желіде президент Лула да Сильваға қолдау танытты.